LG стиралка хозяинның айтуы бойынша іші иістен кете береді дейді. Жуған кір иіс болып шығады дейді. Тазалап көреміз бұйырса. Полный ашып, сыртқа шығарып. Бастайық онда. Протаж. Бұл жаңағы стиралканың валы. В общем, барабанды жаңа ажыратып едім. Осы жері кіріп өтті. Қара жиналып өтті. Жалпы ана өзінің қалың қолданатын сұйықтығы бар, осыны қолдану керек қой. Қолданбағаннан болады көбіне. Етпейді да, ұстап тұра береді ойындағы кірді. Мынау міне жаңағы есігіндегі манжет. Мына резинкасы. Осылай тұрады кір жабатын кезде. Ат жағы көрінбейді. Ат жағының состояниесінде болады. Жаңағы сұйықтықты қолданбағаннан болады бәрі. Мойсаңға келдік. Мойкадан кейін жуылған көрінісі. Мойкадан кейін де қайнаған сумен жудық. Таза алып. Ана жудық мойкамен. Таза болды. Соусын саламыз.
жұмыс аяқталды.